Вот осылай өздерінің әйеліне қолын көтеретін еркектерді бұттарын шешіп шыбықпен сабау керек деп ойлаймын. Келесі мәселе қазіргі жанар жағармайлардың сапасы. Шетелден келген көліктер сапалы бензинмен жүріп үйреніп қалған өздерінің елінде. Бізге келетті жөтеліп қақалып, моторлары күркілдеп үйренісіп кеткенше қиналып жүреді. На жүргізушілер арасында сауалнама жүргіздім. Олардың айтуынша АИ-92 негізінде АИ-80 дейді, 95-92 дейді, 98-95 деп жатыр. Сапасы нашар бензин машинаның моторына тікелей зиян. Анауына мотор көтер алмайды, бұзылып қалады. Вот осы ретте жанар жағармайдың сапасын реттесе дейміз. Немесе осындай бензинге моторды бұзбай ұстап тұруға көмегі тиетін Кастрол Магнатек майымен халықты қамтамасыз етсеңіздер деймін. Мінекей. Бұндай мотор майлары Қызылорда қаласында Автомак дүкенінде сатылады. Бұл Магнатек линиясы моторды әр завод еткен сайын, қыздырған сайын дейді батыста, Қызылордада қоттаған сайын дейді, оталдырған сайын, завод еткен сайын бәріне түсінікті болу үшін күйзелістен қорғап отырады. Магнит күші деп мінекей осыны айтамыз. Жаңа айта өттім, бұл Қызылорда қаласында Автомак дүкенінде бар. Ол дүкенде бұл майлардан бөлек көптеген автокөлікке арналған тауарлар сатылады. Соның ішінде мынандай керемет құрылғы таптым. Бұл жүргізушілерді ұйықтап кетуден қорғайды. Жүргізуші құлағына киіп отырады екен. Со көлік айдап кетіп, ұйықтап кеткенде мінекей сигнал береді. Бұны мен неге алып келдім? Бізде Айбек Мырза деген бар, жиналыста ұйықтап қала беретін. Сол кісі осына тағып отырса дейміз постоянно. Рахмет.